қалайсыңдар? Біраз болды көрістегелі. Иә, біраз жаңалығым да бар менің. Иә, әкеміз өз ойын күрт өзгертті. Қашанғы мойнымызды отырасыңдар? Езілеріңді алыңдарды, бөлік шығыңдар. Қысқасы, берік аға мен Айсұлу жеңгем еншілерін алып шығып кетті. Бөлік. Алло, иә, сен мені естіпсің ба? Ал берік аға мен Айсұлу жеңгем болса, өзімен сөйлесіп қалды. Сол жерден неге қосылады өздеріне? Қасына барсаң, сенімен де сөйлесіп. Онда тұрған не бар? Мен де жалғыз қалған шақтарымды осылай істеймін. Өй, сен де. Бірақ қазір мен үйдің жалғыз келінімін. Супер келін өзіммін. Әрине, супер ененің арқасында. Иә, үй жинау, тамақ пісіру, тағысындағы үйдің түрліктерін енді өзім істеймін. Қызықтың барлығы енді басталатын секілді. Ол өзімен өз емес. Әлгі наушник дей ме? Сол арқылы телефонмен сөйлесіп жүріпті. Ой, тоба. Техниканың дамығаны соншалықты. Адамды сыртынан жынды қылып көрсетеді екен ау, иә? Иә, түсіндім. Жақсы, сөйлесуге хабарласармын. Сау бол. Дастарханды жайып қойдым, жүріңіздер тамақтанайық. Енді шайды мында жасай салсаң да болатын еді ғой. Біздер төртеуміз ғанамыз ғой. Ас үйге де сиямыз. Ой, есімнен шығып кетті ғой, балалардың көшіп кеткені. Әлі олардың көшіп кеткені үйрене алмай жүрмін ғой. Жүріңіздер, шай ішеміз. Неге мұнда отырсыңдар? Енді ана бөлмеде төртеуміз шошайып қалай отырамыз. Сонда не біз залда тек серіктерге бола шай ішетін едік? Көп сөйлеме, шайыңшы. Қолыңды жудың ба? Анашым, мен ұйқыдан тұрғанда тек қолымды ғана емес, бетімді, оған қоса тісімді де жуам. Шай іш. Әлбергтер хабарласты ма? Өткенде хабарласқан, бәрі жақсы деген. Содан бері хабарласпады ма? Мен оларға 18 сағат сайын хабарласып тұрыңдар деп тапсырма бергем. Әке, егер де олар 18 сағат сайын хабарласып тұрса, онда жиған тергендерінің барлығы телефонға кетеді ғой. Иә, роуминг қымбат қой, әке. Әй, роумингтен де ата-ананың уайымсыз отырғаны қымбат. Рұқсат болса, мен тұрайын. Кім жемедің ғой? Тойып отырмын. Түсімде ресторанда болған. Кіммен? Аружан, барып киімдерін дайындап берші. Өткендегідей бір нәрсесін жоғалтып жүр тағы да. Алло? Иә, өте әдемі. Айта бер. Сосын? Не істеп жатсың? Мен саған кейінірек хабарласам бола ма? Қазір Ерікті жұмысына шығарып салайын. Мәссаған. Мен саған ол жаңалықты айтпадым ба не? Иә, біздің Ерік банкке жұмысқа тұрды. Енді біздің үйде бір банкир бар. Жұмысы жылы, жақсы, таза жерде. Иә, жарайды. Кейінірек хабарласып, барлығын өзім айтып беремін. Сау бол. Осы бар ғой, сенің наушнигің бір күннің басына таяқ болды деді. Қойшы, Ерік. Жұмысыңа дайындал тезірек, кешігіп қаласың. Айтпақшы, мен әкенің сағатын тағып кетем, іздеп жатса айтарсын. Ашып айта алмадым саған ойларымды, қоя бердің ұнаттың нәзік шыдамымды. Көзбен атып қарадың көздеп жүрегімді. Бұл ойынның шартыңа өзіміз күндік іздеп бағымызды. Мен өзіммен бірге бақытты. Ата! Апу!
сәлем бергенше. Жеңше. Аружан? Айналайын, шыға қойшы енді. Жоқ, апа, шықпайым. Сіздер де тығылып қалыңыздар. Полиция келгенше бөлмеден шықпаңыздар. Қайдағы полиция? Үйге ұры түсті. Мендер кезінде артыма қарамағанда ол мені ұрыш еді. Ай, көкім ау. Ол сенің қайынының ғой. Ауылдан келген. Осында университетте оқиды. Әке, егер ұры сізді қорқытып солай айт деп жатса, есікті екі рет түртіңіз. Мен барлығын түсінем. Мен кинодан көргем сондайды. Бұл қайсы тағы? Мен алып кетуге келген полиция шығар. Я, не болды Еламан жұртыншта? Таң атпай хабарласып, елді дүрліктіріп. Кішкене туысқандармен дұрыс хабарласу керек қой, аға. Нерге қол қойыңыз еді, келдік қой біз. Бұл не? Бұл деген жүзекке қоңырау шалдыңыз ғой. Үйге түрі жаман, шашы алба жылба, құсқыны нашар адам ұрлыққа түсті деген қоңырауды растайтын қағаз. Түсіндіңіз ба? Жігіттер, кешіресіңдер. Бір түсін сүпеушілік болды. Айыпқа бұйырмаңдар. Жарайды, ал сен бауырым, шашыңдар етті. Дұрыстап кейін. Сөйтті адамды қорқытпай жүр. Түсіндің ба? Жақсы, сау болыңыздар. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Сен аштан келдің ме, жоқ жатақынадан келдің ме? Жайлап жесіп, түйіліп қаларсың. Тиме, жей берсін. Студент кезінде өзіңді осылай жүрсен ол? Мен студент емес. Әскери училищенің курсанты болғам. Сондықтан тәбетім жақсы болды. Іштен етпейді. Сүрту үшін, жинау үшін жүрміз болында. Ештен кетті. Оқуын қалай? Оқуын жақсы. Жатақаның жайлы ма? Е, жайлы. Жатақанада бейелді еріктілер қатарында бос кезімізде концерт ұйымдастырамыз. Ауылдан маған студенттік өмірдің бұндай қызық екенін ешкім айтқан жоқ қой. Дәл қазір бәріміз тұрамыз да, ортаға шығып билет тастаймыз. Шайқас отырыс жасайықшы. Апай, кешіріңізші, ғұп баласым туған күнет, соны атау өтіп жатыр етік қой. Сендер ғұп баластарымен падырат дүниеге келгенсіңдер ме? Осы айда 9-шы туған күн қой манау. Апай, кешіріңізші, соңғы ескерту берсеңіз. Соңғы ескерту саған. Ертеңнен бастап, бұл жатақханада сен тұрмайсың. Апай, апай, қалай тұрмайсың, мен баратын жерім жоқ қой. Әзірге бәрі жақсы. Не, айтпақшы, берге қалар қайда? Берге алың шетелді, сонда жұмыс деп жатырым. Серіктер бөлік шық беткен. Е, үйде төрт еуіміз ғана. Төрт адам, төрт қасық, төрт жастық, бесіншісі жоқ. Жұман, ана теледидарды қашан жасайсың? Сериалдарымды көрілмағаныма бір апта болды. Айсол, теледидарды сен сериалдарын құртты. Күнді үстіні қосылып тұрап, ұзылмағанда қайтсын. Апа, өзім жөндеп берейін. Мен техникаға хабарым бар. Әй, ол сенің ауылдағы мотоциклің емес. Техника дей салатын. Ол соңғы үлгідегі теледидар. Хабарым бар деп отыр ғой. Саған салса, я өзің жасамайсың. Я біреуі жасатпайсың. Ай, нолай, жасап бері қойшы. Жасап берем. Жақсы, үйді бұл. Кешке ерғаған келеді, аманда сасын. Мұна үйді өзің үйіндей көр. Жақсы ма? Сонда мұна ерғаған қой, ә? Иә.
жоқ қоямыз. Жеңше кір жуан етсі ба? Жеңше демеш мені. Жеңше деген кезде мен өзімді қатты кәрі сезініп қалам. Кәрі емес жеңше десемше. Шынымен кір жуан етсі ба? Иә. Бастық болмаңызшы, мен де кір салайыншы. Енді онда кір машинасын өзің қосып, кір киімдеріңді сала салсаң болады. Егер де қоса алсаң әрине. Қоса алам? Жарайды. Пульттен емес сияқты. Розетке тоқ келіп тұр. Неден болды екен бұл? Құрысын. Жағына тамақ ішіп едің ғой. Батарея жеп отырған. Бұл техника ғой. Мен не істеп отқанын білем. Неден болды екен ма теледидар? Үйде болгарка бар ма, апа? Болгарка? Иә. Болгарканың тәп сол теледидарға қандай қатысы бар? Жоқ, енді жалпы үйлеріңізде болгарка бар ма, жоқ па деп сұрап жатқанмын ғой. Ербол, ау, мен әрең таптым. Көршілерден сұрап алып келдім. Жөнделудің түрі бар ма? Ара уже қажет жоқ ата. Тағы бір нәрсе керек болса айт. Тағы бір нәрсе әкелетін болсаң, мына бөлмеге ремонт бастасақ болады. Ата апа, шаруаларыңызбен жүре берсеңіздерші. Мен жасап болайын бәрін дұрыстап, сосын шақырам өзім. Менің барлық шаруам осы теледидардың ішінде, басқа шаруам жоқ. Қой, әмін, жүр кеттік. Кедергі болмайды балаға. Есет, қалайсың? Көмек керек болып тұр. Мен екі апта бұрын жатақханадан шығып кеткен ғой. Сол қасы тұратын жердің варианты шығып тұр. Тұма тосқандардың теледидарын жасап беру керек. Үш тоқ. Я-я, үш тоқ бар. Қайсында тұру керек? Мен қайдан білем, мен сенен сұрап тұрған жоқ ма соң бәрі? Аға, басқа теледидардан қара дейсің ба? А, жақсы. Тек соны үшеуін бір-біріне қоям болды. Жақсы, рахмет. Сары-сарыға, ақ-аққа. Қызыл-қызылға. Түк қиында жоқ екен ғой. Түсікті. Сапирлар сияқты қызыл сары көк деп немене ана сымдарды былықтыр батсын. Байқа, шатысып кетіп, бомба ұсап атыл кетіп жүрме? Жоқ ата, мен ауылда деген талай телевизор жөндеген.
Қазір мына сарыны алып, мына сарыға тығып. Ой, сенен сапер шықпайды екен балам. Не болды? Артық қылам деп тұртық қылдың ба? Аман ба өзі? Су. Су, су әкесі. Су әкелейін қазір. Су, апа су. Ер бол айналайын, жатақханаң нешеде жабылады? 11-де. Саат қанша болды? Кешігіп қалмайсың ба? Жоқ. Мына жерге не болған? Көл. Көл болды. Ренжімеңіздерші, мен теледидарды жөндеймін деп тіпті ұмытып кетіппін. Екке менің құйрығын ұстаған суға кетеді деген. Енді отырсың мынау судың ортасында. Ербол, анау қолыңдағы не? Тряпка. Қайдағы тряпка, бұл менің шалбарым емес па? Жыртық-жыртық қой. Жыртық-жыртық қазір сәнде. Біле білсең моданың не екендігін. Мен онда алты модный нәскиімді қоқысқа тастап жіберіп болмай. Ең болмағанда енді кірді дұрыстап салған шығарсың. А, оны салдым ғой. Еркош, сен ақ киімдермен бірге өзіңнің қызыл спортивкаңды салып жібергенің не? О, тоба. Ерболай. Бұл күні біте ме өзі? Теледидарды сындырдым, шай төктім. Жуынатын бөлме мынау. Ақ кейіндер ортағы. Бұл үйде де ұзақ тұрмайтын сияқты мұны. Нау негізі өзі ақ көйлек еді. Ештен кетпейді. Есесіне ақ көйлегін тастамайды екен демейді. Иә, бір жағынан тағы басқа көйлегімді беріп, сарыға боятып алам ғой деймін. Ой-ой, мынаны Ержан кимейді ғой енді. Апа, негізі өзінің түсі сондай. Еш өзгермеген. Еште кетпейді. Қызыл киіп жүрсе, есесіне көз тимейді. Жоғалып кетіп ойған жоқ шығар. Бір күні осы үйде адам жоғалады. Әмине, мен сағатымды көрдім. Кеш батқанда не істейін деп едің ол? Ол әскери өмірімнен қалған ең қымбат естелік. Әскери өмірімнен қалған ең қымбат естелік, ол бүйрегіңе тиген суық. Кім алады дейсің, отырған шығар бір жерде. Барлық бөлмені қарап шықтым. Енді біреу кіріп алып кетпеген шығар. Айтпақшы, мен Еркоштың шығып бар жатқанын байқағым. Оланда не бұл? Жүрш, әңгіме бар айтатын. Қазір атам кішкене алып түсіріп түстейін. Жақсы. Әй, не болды, Ербол? Баланың денсаулығына қауіп төніп тұрған жоқ. Бала зорыққан сияқты. Уақытылы тамақтанбау, дұрыс ұйықтамау, уайым. Соның бәрі әсер етеді ғой. Оның үстіне тоқ соқты дейсіздер. Тоқтан қауіп жоқ, бірақ балаға демалыс керек. Таңертең полиция,
енді міне дәрігер. Бізге өрт сөндіруші ғана жетпей тұрған сияқты. Әй, сонда бұл бала. Ұйықтамай, тамақ ішпей. Әй, сонша не істеп жүрген ей? Қайда өзің телефонын берші маған? Кураторына звондайын. Әміне кураторып тұр ғой. Қаз, телефон соғай. Алло? Жұлдызбай бер болдың, кураторсың ба? Әй, сендерге сеніп тапсырған студенттерге неге жөндеп қарамайсыңдар ей? Тамақ ішпеген, ұйықтамаған, не істеп жүрсіңдер өзі, ә? Әй, мен, сөйліш сен. Алло. Қатты шуламаңыздар. Науқасқа демалыс керек қой. Менің қажетім жоқ сияқты. Мен жүре берейін. Мен шығарып салайын қазір. Жүріңіз. Тыныштық па? Есіктің алдында жедел жәрдем тұр ғой. Айттым мен саған. Анау наушнигім бір күні басына таяқ болып тиеді. Мен емес. Жүріңіз. Әке, не болып қалды? Ауырып қалды. Бес күн бұрын жатақанадан шығарып жіберді деді болды. Жатақанадан шығарып жіберді? Иә. Сол екен ғой. Баратын жері болмағаннан кейін ана менің сағатымды да алғаны сол. Қайсы сағат? Ана офицерский сағатыңыз ба? Иә. Оны мен тағып кеттім ғой. Әке? О? Аружан, сен айтпағансың ба? Қашан? Айтпақшы, мен әкенің сағатын тағып кетемін. Іздеп жатса айтарсың. Иә, мен ол кезде сені естімеген. Ой, айттым мен саған анау. Наушнигімді құрт деп. Жақсы, мен онда жатақханаға барайын. Әйтпесе, кешіксем кіргізбей қалады. Таныш. Ербол. Ау. Өлсең де шындықты айтып өл. Жатақанадан шығарып жерген неғып бізге айтпағасың? Немене, бұл қалада бізден де басқа жақындарың бар мейді? Біз бола тұра. 4-5 күн көше кезіп жүргеніңді ауылдағылар естісе не дейді? Елден ниетіміз бе? Болды. Бүгіннен бастап, бізбен бірге тұрасың. Түсінікті ма? Рахмет, Жұмата. Сіздерге бірден шындықты айтпағаным өкініп тұрмын. Ештен кетпейді. Бұдан былай өтірік айтушы болма. Айтпаймын. Ассалаумағалекем. Ассалаумағалекем. Бақытты болар. Бақытты болар. Ассалаумағалекем. Амансыз ба? Ой, рахмет. О, міне. Бізді бөлек шығарып салып, орнымызды суытпай басқа бала асырап алғансыздар ма? Е? Жай жүрсіңдер ма? Қонаққа келіп қалдық. Өздеріңіз қалдыңыз ба? Ербол қайда? Ербол! Бастысы. Басым ұрыс. Жас қой. Осы бар ғой, сен наушнигің бір күні басына таяқ болып тиеді. Наушнигің ба? Иә, наушнигім. А че ты за угорал? А че? Ты за угорал, я тоже за угорал. Да. Айтпақшы, мен әкенің сағатын тағып кетемін. Іздеп жатса айтады. Я тоже.
жылы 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 берді. Сен берді маған. Көргенде өзіңді ғажап күйген.